Алматы облысында екі адамды қағып өлтірген жүргізуші сотталды. Бірақ небәрі 6 жылға. Сараптама Алтынемел ұлттық паркының инспекторы ішімдік ішкен күйі жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, мотоциклмен келе жатқан екі адамды қаққанын дәлелдеп берген. Бірақ бір үйдің екі бірдей асыраушысын айырып, анасы мен қызын жесір қалдырған инспектордың жазасына жәбірленуші тарап қанағаттанбайды. Әділдік қайда деп шырылдайды. Жол көлік апатынан қайтыс болған екі азамат атасы мен күйеу баласы болып шықты. Екеуі сол күні малдың жайын білмек болып мотоциклмен қыстаққа шыққан екен. Алайда қайтып келе жатқан жолда ішімдікке тойып алған Ерлан Жетеновтың Мазда көлігінен ажал құшты дейді жақындары. 66 жастағы азамат оқиға орнында, ал 44 жастағы күйеу баласы 18 күннен кейін ауруханада жан тәсілім еткен. 2 сағат айдалада жатқызып қойған. Үйден әкемнің үйінен 1,5 километр жерде. Бірінші көрген адамдар іске қатыстырылған жоқ, өйткені милиция тарапынан оларда қозғамаған. Осылайша жәбірленушілер оқиға орнында бастапқыда тірі болған 44 жастағы бауырын ауруханаға өздері өз көліктерімен жеткізгендерін айтады. Тіпті олар сотталушының қасында болған куәгердің бар екенін 50 күннен кейін ғана білдік деп отыр. Алайда ол куәгер айыпталушыдан қысым көргенін айтады. Ал жәбірленушілерге 2 миллион теңге моральдық шығын төлеуге міндеттеліп, жазасын қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемеде өтейтін сотталушы өзін кінәлі деп санамайды. Кербұлақ ауданында басталып 8 айға жалғасып, Көксу ауданында нүкте қойылған сот үкіміне жәбірленуші тарап апелляциялық шағым түсірмек. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.